сәлеметсіздер ме құрметті қазақстандықтар, мен Бекзадина Эльвира. Сатқын жүйе тіркелмей жатқан Алға Қазақстан оппозициялық партиясының ұйымдастыру тобының мүшесімін. Біз 27 шілде Ақмола қаласы Мәңгілік ел 8 әділет министрлігіне барып, кезекті 17-ші рет құжаттарымызды тапсырамыз. Және де барша біздің тіркелушілерді, Қазақстан бойынша қолдаушыларды осы күні өз қалаларыңыздағы, ауылды аймақтағы әділет басқармаларына келіп, өздеріңіздің тірі екендеріңізді көрсетулеріңізді сұраймыз. Көп адамдар сұрайды, неліктен біз келу керекпіз, не үшін біз тірі деп айту керекпіз деп. Мен сізге түсіндіріп кетейін, бұл сұм жүйе Алға Қазақстан партиясы оппозициялық болғандықтан тіркеуге қорқады. Сондықтан өліп қалған деген жалған айыппен бізді солай тіркемей отыр. Ал оның дәлелі ретінде біз келіп тірі екендігімізді көрсету керекпіз. Міне сонда ғана бізді мәжбүрлі болады тіркеуге. 27 шілде күндіз сағат 12-де барша қазақстандықтар, барша Алға Қазақстан қолдаушылар әділет басқармасына, әділет министрлігіне келіп өздеріңіздің тірі екендеріңізді көрсетіңіздер. Алға Қазақстан! Біз тіріміз! Алға Қазақстан!